Ассалаумағалейкум, достар! Бүгін 23 наурыз. Барамыз Наурыз мейрамының қарсы алуға. Немістер жасайды. Сания да мында. Сәлем айт, наурызбен Бәріне құттықта. Ассалам алейкум, наурыз құтты болсын! Солай, Сания бүгін мода көрсетеді, киімдерді өзі Германияда мында сатады. Көрсетші, бұрылшы. Вау, бұрыл, бұрыл, осылай бұрыл, бұрыл, бұрыл. Міне, өзі істейді Германияда. Бұл қыз өзі тігеді киімдерді. Солай, достар. Міне, достар, өткізетін жерге келдік. Мында Пауль мен Ольганың интервью алып жатыр Қазақстанның телеканалы. Қазір қалғанын тағы да көрсетейін. Қазір адамдар да жиналады, жайырақ көрсетемін бәрін. Осы наурызды немістер өткізіп жатыр, Қазақстаннан келген немістер. Соны көре аласыз ендігі видео.